Қылмыстық атқару жүйесі саласы үлкен жауапкершілікті, сабыр мен табандылықты талап ететін күрделі қызмет. Бүгін біз осы салада ұзақ жыл еңбек еткен сала ардагерінің өмір жолымен танысатын боламыз. Жалпы оның өмірлік жолы кейінгі буынға бағыт бағдар, ал сала үшін құнды тағылым болмақ. Таныс болыңыздар. Жалғаспай Исмаханов, қылмыстық атқару жүйесі саласының құрметті азаматы, құрметті ардагері. Аға, армысыз? Ассалаумағалейкум. Бағдарламамызға қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, бір қалыпта. Аға, жалпы енді өзіңіздің өмір баяңыз жайында айтып берсеңіз. Мен 1974 жылы Қызылорда облысы Қармақшы ауданында дүниеге келдім. Қармақшы ауданының орталығы Жосалы кентінде 1982 жылы орта мектепке барып, сол мектепті 1992 жылы тәмамдадым. Мектеп бітіргеннен кейін сол ауданда кәсіптік техникалық училищеде оқыдым. Енді ол кезде біздің заманымызда жалпы жұмысшы мамандықтар басымдыққа ие болды ғой. Енді мен тракторист машинист мамандығы бойынша бітіріп шықтым сол училищені. Училищені мен қатар сол кезде ДАСАФ деп айтады ғой, жаңағы автокөлік жүргізу бойынша, оның да жаңағы правосын алып, солында да оқып шықтым. Сөйтіп сол екі мамандық бойынша әскер қатарына алындым. Әскерде қазіргі тілмен айтқанда ұлттық ұлан, бұрын ішкі істер министрлігінің ішкі әскерлері деген әскер құрамында қызмет жасадым. Әскерден 1995 жылы оралғаннан кейін туып өскен ауылыма келіп, қайтадан жұмыс жасадым. Оқу өндірістік комбинатында слесарь болып жұмыс жасап, сол оқу өндірістік комбинатының жолдамасымен ішкі істер органдарына қызметке келдім 1997 жылы. Сол 1997 жылы ол кезде мемлекеттік тергеу комитеті деген орган болды. Сол мемлекеттік тергеу комитетіне қарасты нөмір 10 тергеу изоляторына бақылаушы қызметіне орналастым. Сол 1997 жылдан бастап табан аудармай осы қылмыстық атқару жүйесінде, яғни жалпы халықаралық термин бойынша пенитенциарлық жүйеде 25 жылдан аса қызмет жасап, 2022 жылы шекті жасқа жетуім бойынша зейнетке шықтым. Енді Құдайға шүкір деп айтайын, сол қызмет жасау барысында қаншама азаматтармен бірге жұмыс жасадық. Сол жұмыстың қиындығы мен қызықшылығын бірге көрдік. Сол қызметте жүріп жоғары білім алдық, жоғары заңгерлік білім алдық. Сосын 22 жылы енді зейнетке шыққанмен де ішкі істер органдарынан отставкаға шығу дейді ғой, отставкаға шыққанмен де әрі қарай енді ер азамат болғасын қол қусырып отыра алмаймыз. Қазір заңгер болып қызмет жасаудан, заң кеңесшісі. Енді өмір бақи оқығаным сол заң саласы, заң терминдері. Қазіргі жұмысымыз сол. Жұмыста жүрген кезде отбасымызға да көңіл бөлдік, үйлендік. Құдайға шүкір 4 баламыз бар. Қазір енді жастардың өзінің жолы бөлек қой, енді әркімнің. Үлкен балам педагог, екінші балам журналистикада оқиды, үшінші балам ол да колледжде оқиды, ең кенжем мектеп оқушысы. Аға, енді осы мамандық таңдағанда қандай факторлар әсер етті? Неліктен осы салаға келдіңіз дегенде? Жалпы мамандық таңдағанда мен жаңа сөзім басында айтып кеттім ғой, әскер қатарына шақырылған кезде сол ішкі істер министрлігінің ішкі әскерлер құрамында болдым. Сол ішкі әскерлер құрамында болған уақытта енді сол жерде бұлайша қызметтің алғашқы дәмін таттым десем де болады. Сол жерде қызмет өткерудің жаңағы алғашқы баспалдағын сол жерден бастадым деуге де болады.
Сол әскер қатарындағы болған сол уақытым сол әсер етті десе болады. Содан осы ішкі істер органдарына жұмысқа келдім. Жаңа жұмысқа тұрған 97 жыл дедіңіз ғой. Иә. Сол кездегі жұмысқа келгенде алғашқы күніңіз жұмыстағы есіңізде ме? Иә, әрине жұмысқа есімде. Сол кезде енді ол кезде мықты ұстаздарым болды. Қазіргі күні енді марқұм болып кетті. Сол кезде мекеме бастығының тәрбие жөніндегі орынбасары Тұрсынбай Баймаханов деген ағамыз болды. Сол кісі өте сабырлы бір адамның бір, қалай айтсам болады, бір сырбаз кісі тұғын. Сол кісі келген бойдан жұмысқа осы қызметтің қыр-сырын бірден түсіндіре бастады. Қалай жұмыс жасау керек, қалай қарым-қатынас жасау керек. Одан кейінгі қазір құрметті ардагеріміз Өтепбергенов Серік Әділбайұлы деген ұстазым бар. Сол кісі өзі сол кезде жұмыс жасап жүрген уақытында бізді енді қабылдаған кезде жұмысқа сол кісінің айтқан сөзі бар. Жалғас спортпен айналысасың ба дейді. Иә, айналысам. Мен әскерден келген, мен жалындап тұрған жас адаммын ғой ол кезде. Айналысам. Сол кісі айтты, егер бұл салада спортты серік қылмасаң, сен ешкім емессің. Ол кісі орысша айтты енді. Если спортом не будешь заниматься, ты никто в этой жизни деп. Содан енді соның барлығы менің есімде қалды. Осы мен қызметте жүргенде де спортты серік етуіме сол себепші болды. Енді біз атақты бір спорт шеберлігі кандидат ондай атақ алған жоқ. Енді орысша айтқан для себя дейді ғой, өзің үшін денемізді шыңдадық. Сол кезінде енді жұмыста өзіңіз білесіз, құқық қорғау органының қызметкері болғаннан кейін белгілі бір спорттық нормативтер тапсырады. Соның бәріне осы Серік ағамның сөзі қамшы болды деуге болады. Негізінде де ол енді әскерден келген адамға спорт деген жат нәрсе емес, бірақ одан әрмен сол спортқа әрі қарай дендеп бойлауыма сол өте себепкер болды деп айтуға болады. Аға, енді қаржы жүйесінде еңбек еткен жылдарыңыздағы ең үлкен кәсіби жетістігіңіз деп нені айтар едіңіз? Енді кәсіби жетістік деп былай қызмет саласын айтатын болсақ, мен қатардағы бақылаушыдан бастап мекеме бастығының орынбасары, бөлім бастығы, мысалы, сондай дәрежеге дейін көтерілдім. Қатардағы қызметкерден майор шеніне дейін көтерілдім, яғни аға басшы құрам. Осы бұлай қызмет сатысын айтатын болсақ, жетістіктеуге айтуға болады. Бірақ менің ең осы өмірге жаңағыдай, қалай айтсам болады, бір құлшынысымды арттырған, көзқарасымды өзгерткен осы қаржы саласында теологиялық қызмет деген ұйымдастырылды. Сол теологиялық қызметті ұйымдастыру сол кезде менің сол кезде атқарып отқан лауазымыма байланысты маған жүктелді, осы Қызылорда облысы бойынша. Сол теологиялық қызмет, яғни бұл жерде діни радикализммен күресу. Ол діни радикализммен күресу, яғни бұл жерде педагогикалық жаңағы тәжірибеде қажет болды. Сосын дін жағынан білімі жоғары азаматтармен араласу, сонымен қатар осы мына жалпы ұлттық мәдениетті, қазақтың тарихын, қазақтың мәдениетін, қазақтың әдебиетін білетін тұлғаларменен жаңағы кездесулер ұйымдастырылды. Қазір де ұйымдастырылып жатыр ғой енді. Бірақ сол кездерде біз сол осы Қызылорда облысы бойынша сол жұмысты бастаған, енді мақтаныш деп айтпаймын, бірақ сол теологиялық қызметтің алғашқы қарлығашы болдық деп айтуға болады. Сол жалпы бұған дейін маған беймәлім нәрсе, жалпы теология деген не нәрсе екенін мен осы уақытқа дейін білмеген тұғым, сол жаңағы қызметпен ұшыраспайынша. Сонда мен көп жаңағы осы облыс көлемінде, республика көлеміндегі
мықты мамандармен кездесіп, жүздесіп, солардан өзіме керекті тәлім, тәрбие алдым. Жалпы кез келген адамға, кез келген жаста тәрбие, тәлім алу деген ешқандай артықшылық жоқ деп ойлаймын. Аға, енді қызмет барысында алған ең маңызды сабақ қандай сізде? Үйренген енді. Ең маңызды деп айтсақ, бұл жалпы қоғам деп айтамыз. Қоғамдағы ең басты нәрсе адамдардың бір-біріне қарым-қатынасы. Мен негізі тәрбие тал бесіктен дейді ғой, ата-анамыздан алған тәрбиеміз, сол орысша айтқанда фундаментіміз бар, іргетасымыз бар. Бірақ соны әрмен қарай жетілдірген осы қызмет саласында жаңағы адамдармен қарым-қатынасты қалай қалыптастыру керек. Себебі қылмыстық атқару заңнамасында көзделген қылмыстық атқару заңнамасының мақсаты ол сотталған адамдарды, яғни жаза басы бас бостандығынан айырылған, болмаса бас бостандығынан шектелген адамдарды сол мына қоғамға бейімдеу. Ал сен өзің, жаңағы қазақша айтқанда, өзің диванасың, кімге пір боласың. Өзіңде дұрыс тәрбие болмаса, сен сотталған адамды қалай тәрбиелейсің? Яғни сол үшін менде ізденіс көп болды. Адаммен сөйлесу үшін қаншама әдеби кітап, болмаса тарихи кітаптар, соның барлығын жаңағы әлімнің келгенше менің басты қаруым кітап болды. Жалпы адаммен, оның ішінде сотталған адамменен жұмыс жасау үшін сенің өзің білімің болу керек. Білімің болмаса, сен ешкім емессің. Яғни бағана сөзім басымда айтқандай, ұстаздарым Тұрсынбай Үдербайұлы көкеміз жаңағы осы парасаттылыққа тәрбиелесе, Серік Әділбайұлы спортқа тәрбиелетті. Осы екеуін қатар алып жүрген кезде ең бірінші кезекте адамның білімі алып шығады. Егер сенің өзіңнің деңгейің, мәдени білімің деңгейің төмен болса, сен әрқашанда жаңағы жұрттың алдында аяқ асты боласың. Енді саладағы жұмыстың ең қиын тұсы не болды? Енді әр жұмыстың да өзінің қиындығы бар. Бізде салада жалпы былай айтсақ болады, қылмыстық атқару жүйесі дегенде жұрттың ойына шошиды, түрме дейді да, түрме. Енді мен кезінде бір ұстазым айтқан маған, сол кезде мен ол кезде жаспын, сол сөзді естіген кезде мен күлкім келетін тұғын. Неге? Ол былай деп айтты да, бұрынғы патша заманында дейді да, патша түрменің бастығыменен ақылдасқан, сонымен санасқан дейді да. Енді ол уақыт өте келе, мына тәжірибеге сүйене келе, мен сол сөздің шындығына көз жеткіздім. Неге? Себебі мына қылмыстық атқару жүйесі, яғни түрмелер, ауызекі тілмен айтқанда, қаншама құқық қорғау органдары, басқа жаңағы органдар барлығы осы қылмыспен күресіп, соңында шынымен жаңағы қылмыс жасаған адамды алып келіп, тергеп, тексеріп, сотқа жеткізіп, одан соттың үкімі болып, соттың үкімі күшіне еніп, қаншама саланың күресіп алып келген ең соңғы қорытындысы, яғни қылмыскер адам осы мекемеге келеді. Енді өзіңіз ойлаңыз, ол қаншама жерден келген адам, енді ешкімді сынауға болмайды. Біреу жаза басып келеді, біреуге еріп келеді, біреу өзінің ниетінің жаңа арамдығымен келеді. Сөйтіп келіп, соны мына жерге төрт қабырғаға келіп қамап қойғаннан кейін ол адамның ойында не болады? Ол адамның ойында бостандыққа қалай шықсам деген ой болады. Ал енді сол төрт қабырғада отырған адамның психологиясын түзеумен айналысу деген ең жұмыстың ауыры. Ол өйткені қылмыстық атқару жүйесінде мен айтар едім, мықты психолог адам жаңағы өзінің эмоциясын сабырға жеңдіре алатын адамдар ұзақ жұмыс істей алады деп айтамын. Ол оңай нәрсе емес.
Өйткені ол жаңағы, мен артық айтсам кешірім сұраймын, малдың өзін қамап қойсаң, ол бір орында тұрмайды. Мысалы, мал алып келген кезде арықтағаннан кейін арық малды әкеп семіртсең, ол құтыра бастайды, дұрыс па? Оның қасында саналы адам, оның ой өрісі бар. Оны сен мына жерге 4 қабырға қамап қойып, ал енді мен алдыңа ас қойдым, осы жазаңды өте деп айтуға болмайды оған. Оған қаншама күш жігер керек, жұмсау керек. Өйткені бір адам психологиясы әлсіз болуы мүмкін. Ол енді жасыратын жоқ. Мысалға, жаңағы ана 4 қабырғаның жан-жағынан қысқан кезде адамды аурасы бөлек, ол адам не істеп не қойғанын да білмеуі мүмкін. Психикасы кері әсер етіп, өз-өзіне қол жұмсауы да мүмкін. Өз-өзіне дене жарақат салып, не болмаса ең сорақысы қасындағы адамға шабуыл жасауы мүмкін, қызметкерге шабуыл жасауы мүмкін. Мысалы, сондай жағдайда жаңа бағана айтып кеткендей, спорттың керегі жері сол. Мысалға, біреуді ұрып жығу емес, өз-өзіңді қорғау үшін. Мысалға, 5 саусақ бірдей емес, 100 адам қамалса, соның ішінде бір қарын майды, бір құмалақ шірітетін бір адам болуы мүмкін. Қазақша айтқанда, Құдайдан безген біреу болуы мүмкін. Ол ойына не келіп не қойғанын білмейсің. Мысалға, қазір енді гуманизация ғой, бұрын өлім жазасы деген болды. Өлім жазасына кесілген адам болды. Сондай адамдарды күзеттік кезінде қадағаладық. Енді өзіңіз ойлаңыз, адам өлім жазасына кесіліп тұр. Оның енді жоғалтатын еш нәрсесі жоқ. Ол неге болса да тайынбайды. Ол адамменен кәдімгі көзбе-көз күнделікті минут, секунд санамай қадағалауды айырмау керексің. Кішкене сенің қателігің ол ондаған адамның өміріне әсер етуі мүмкін. Бір адамды дұрыс қадағаламай қойдың, жаңағы өзіңнің ауысымыңда енді смен дейді ғой, шетқанның. Келдің, ұйқың дұрыс емес, келдің де сен келдің де жұмысқа келіп ұйықтадың. Анау адам қадағалаусыз қалды. Ол біліп отыр ол. Ол сол жерде отырғаннан кейін өзі не істеу керек? Жаңа айттым ғой, сыртқа шығудың амалын жасайды. Ал өлім жазасына кесілген адам сыртқа шығудың амалын жасамағанда кім жасайды? Осындай кездерде жалпы қылмыстық атқару жүйесінің қызметкері қандай адам болу керек деген мен айтар едім. Өз-өзіне, яғни моральдық тұрғыдан да, физикалық тұрғыдан да, психологиялық тұрғыдан да мықты адамдар қылмыстық атқару жүйесінде жұмыс жасай алады деп ойлаймын. Аға, енді осы қызмет барысында жазасын өтеушілер арасында сізді ерекше таңғалдырған адам тағдыры болды ма? Мен енді таңғалдырған қызық нәрсе айтайын. Мен қызметке кірген жылдары бір азамат сотталды да. Сотталып, жаңағыдай өлім жазасына кесілді. Өлім жазасына кесілді. Сол жігіт бір күні жұмысқа келсем, маған айтады, мен түс көрдім, мен түсімде өлмейтін болдым. Сол кездегі президентіміз Назарбаевтың өзі кеп, түсінде жаңағы сотталған, түсінде кеп, сен өлмейсің, саған мен рақымшылық жасадым деп айтыпты да, түсінде. Сөйтіп айтты. Арада бір 10 күн өтпей, қағаз келді ғой, құжат келді ғой. Бұл рақымшылыққа түсті. Президенттің. Ана жазып, бұны енді сол кезде адам өлді, жаңағы 2-ден көп адам өлді, бірақ бұны қарап отырсаң, бір самооборона сияқты да. Бірақ адам қаны бар ғой, бәрі бар. Сөйтіп, бұл 25 жылға сотталып кетті. Сонымен жаңағы адам енді 25 жылда ол сотталып кетті. Мен оған дейін қызмет жасап, мен де пенсияға шықтым. Зейнеткерлікке шықтым. Бір күні ауылда, Қармақшы ауданында Мәуліт мерекесі болды да. Соған бардым мен.
сөйтіп мешітте жаңағы кісіні көрдім. 25 жыл жаңағы жазасын өтеп, ол келіп тұрды. Енді былай қарасаңыз, енді екеуміз бір дарияның арғы беті мен бергі беті сияқтымыз ғой енді. Мен мына жақта қызметкер болдым, ол ана жақта жазасын өтеді. Бірақ енді екеуміз мешітте кездесіп, жаңағы Аллаға бір жерде жалбарындық десек болады ғой енді. Қызық. Сол кісінің тағдыры маған қызық болды. Жаңағы білмеймін енді, оның қандай әулиешілігі бар екенін, әлде өзінің сол жаңағы ниетінің арқасында ма, сөйтіп жаңағыдай 25 жылға баспаннан айырылып кетті ғой енді. Содан аман есен келіп тұр ғой. Дұғасы қабыл болған. Қазақта айтады ғой, жаңағы аман ердің аты шығар деп. Сол келіп отыр, мысалға. Аға, енді осы қаржы саласына қызмет ету, жалпы енді адамды қалай өзгертуі мүмкін? Сіздің ойыңызша. Мен жалпы қазір енді ардагерлер кеңесінде болғаннан кейін бізде кез келген құқық қорғау органында тәлімгерлер кеңесі деген бар. Сол тәлімгерлер кеңесінің мүшесімін. Сонда мен айтамын, жас мамандарға айтатыным, жалпы біздің жүйе өте қиын жүйе. Жалпы құқық қорғау органдарының ішінде, ішкі істер органдарының ішінде, себебі біз жабық жерде қызмет атқарамыз. Ал енді ондай жерде қызмет атқару жалпы адамда деградация деген нәрсе болады да. Яғни адамның психологиясының өзгеруі. Сол ана қоғамда жүргеннен кейін сол жерге бейімделіп кетуі мүмкін да адам. Басқаша, мысалға жаңағы ұлттарды алатын болсақ, ассимиляция деген нәрсе бар ғой, яғни бір ұлттың екінші ұлтқа сіңісіп кетуі, сол секілді деградация. Мысалы, қоғамда жүрсің, яғни баспасынан айыру орнында, жан-жағының бәрі жаңағы сотталған азаматтар, оның ішінде ұзақ жылға сотталғандар бар. Адам деградацияға түсуі мүмкін. Солардың сөзімен сөйлеп, соларша ойлап деген секілді ғой. Сонда жалпы бұл құқық қорғау органы, соның ішінде қаж саласының қызметкерін құтқаратын бір-ақ нәрсе, ол өз-өзіңді жаңағы жетілдіру. Қалай жетілдіру? Яғни біліміңді жетілдіру, әдеби кітап оқу, тіліңді әдеби сөйлеуге үйрену. Ана жақтың тілімен емес, жаңағы халықтың арасында айтылған жаргон тілімен сөйлеуге емес, жалпы өзіңнің жаңағы мәдениетінің жоғары екенін көрсету үшін мен бірден бір айтатын нәрсем ол кітап оқу деп айтамын. Аға, енді зейнеткерлікке шыққаннан кейінгі өміріңіз қалай өзгерді? Енді қалай айтсам болады. Біз енді қызмет жасаған уақытымызда жасыратын жоқ, уақытпен санаспадық, күндіз демедік, түн демедік. Жаңағы сондай қызмет болғаннан кейін туысқандардан да алшақтадық. Қазір енді Құдайға шүкір, той-томалаққа шейін тойға барамыз дегенде, қазақ болғаннан кейін уже ағайындарымызды жақын тани бастадық. Жаңағы еркін жүріп жүре бастадық. Азанда 9-да жұмысқа баратын болдық дегендей ғой енді, бұрын 6-да тұрып кете беретін болсақ. Сонда енді жалпы бір екінші өмір басталған секілді да. Яғни екінші өмір демекші, жалпы отбасы мен қызметті қалай ұштастырдыңыз? Енді біреулер айтуы мүмкін енді, мына подкалывающий екен ғой деп. Жалпы бұл жерде мені жұбайыма рахмет айтар едім. Есімі кім? Есімі Шынар. Шынар? Сол енді әр ер азаматтың артында әйел тұрады дейді ғой енді. Мықты әйел тұрады. Мықты әйел тұрады дейді. Сол жұбайымыз біздің күндіз-түні жүрген жұмысымызда жүрген уақытымызды жоқтатпай балдарымызға дұрыс тәрбие берді деп ойлаймын. Аллаға шүкір, балдарымыз әйтеуір қазір жоғары оқу орнын біреу бітіріп жұмыс жасап жатса, біреу жоғары оқу орнында оқып жатыр деген секілді. Сол енді көп жетістігімнің көбісі сол жұбайымның
үлесі бар деп ойлаймын. Жалғасақ, енді жалпы өміріңіздегі ең қуанышты сәттердің бірі не деп ойлайсыз? Ең қуанышты сәт. Ең қуанышты сәт деп жалпы мен айтар едім, адам ұрпағымен мың жасайды деп. Сол ең қуанышты сәтім менің ең бірінші перзентімнің дүниеге келуі, сол жасыратын жоқ қуанышты сәтім болды. Өйткені жалпы торғай екеш торғайда сол балапанын қорғайды дейді ғой енді. Бала үшін өмір сүреді да. А енді сен өмірге келіп ұрпақ жалғастырып жатсаң, ол да бір үлкен, ол да бір емес, жалпы бірегей нәрсе деп айтуға болады, қуаныштың үлкені деп айтуға болады. Сенің ұрпағың жалғасып жатқаны. Ал енді олар өсе келе, жаңағы айтады ғой, саналы әрі салиқалы ұрпақ болса, ол тіптен молаяды қуанышың. Аға, егер қайта таңдау жасау мүмкіндігі берілсе, осы қаржы саласынан келер ме, әлде басқа салада өзіңізде? Енді қайта таңдау мүмкіндігі болғанда, жалпы мен осы қаржы саласында сотталғандар арасында тәрбие жұмысын жүргізу саласы деген бар. Мен сол салада көп қызмет жасадым. Енді мүмкін мен қайта таңдау болса, бәрібір сол тәрбие жұмысының айналасынан шықпайтын едім деп ойлаймын да. Мүмкін мұғалім болармын. Өйткені мен сол тәрбие жұмысын жүргізу саласында өзім, қалай айтсам болады, бір жақсы құлшыныспен жұмыс жасадым сол уақыттарда. Сол уақыттарда бір қылмыстық атқару заңнамасында да орысша айтқан новшество дейді ғой, жаңалықтар көп болды да. Жалпы 2015 жылы қылмыстық атқару кодексі өзгерді. Сол кодекстің өзгеруімен жалпы қылмыстық атқару заңнамасы гуманизацияға бет бұрды. Жалпы. Яғни тәрбие жұмысы осы уақытта күшейді. Сол уақыттан бастап жаңағыдай бұрынғы енді өткенде жамандауға болмайды. Бұрынғы жаңа тек советтік идеологиядан арылған бір жаңа заңнама болды да бұл. Жалғасақ, енді ғана келген, осы салаға енді ғана келген жас буынға қандай кеңес берер едіңіз? Өзіңіздің осындай 25 жылдық еңбек өтіліңіз бар ғой енді. Айтып кеткендей, жалпы бұл салада білім мен спортты ұштастырып қызмет жасау керек. Білімің болмаса, бұл салада қызмет жасамай қой. Егер сен сол білімге ұмтылмасаң, сен бәрібір де жаңағы орысша айтқанда ниже плинтуса боласың, яғни өзіңнің деңгейің төмен екендігін көрсетіп жұмыс жасаудан қажет жоқ деп ойлаймын. Ол үшін кітап оқу керек. Сосын адам жалпы исламда айтады ғой, адамға дене мүшесінің өзі аманат деп. Дене мүшеңді сен Құдайдың берген аманатын дұрыс ұстауың керек. Ол үшін не істеу керек? Спортты серік ету керексің. Мен жас мамандарға айтатыным сол. Бірінші кезекте білім қу, екінші кезекте спорт. Екеуін қатар ұштастырып жүрсең, сенен мықты азамат болмайды. Жалпы қоғамда тек қана қаржы саласында емес. Аға, енді алтын уақытыңызды бөліп, біздің бағдарламамыздың қонағы болғаныңызға алғысымыз шексіз. Отбасыңыз аман болсын. Сіздің жолыңызды біздің осы жас буынға берсін деп тілейміз. Сүбелі сұхбат болды деп сенеміз. Құрметті телекөрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Аман саулықта қайта қауышайық.